саламатсыздар ма бүгін біз жай бөлшектерді қосу және азайту тақырыбын қарастыратын боламыз жай бөлшектерді қосу азайтуда бір ереже бар сол ережені мүлде ұмытпау керек ол жай бөлшектерді қосуда және азайтуда бөлімдері міндетті түрде бірдей болу керек енді қарайық бірінші сол бірдей болатын жағдайын қарастырайық мысалы мынадай бөлшек берілсін жетіден үш және оған қосамыз жетіден екі көріп тұрғанымыздай бұлардың бөлімдері бізде бірдей екеуінікі де жеті де жеті ондай бөлшектерді қосу үшін біз осы бөлшектің бөлімін қалдырамыз яғни жеті болып қалады ал алымдарын үш егер қосу болса қосамыз азайту болса азайтамыз бізде қосу сондықтан екіні қосамыз сонда бізде тең жауабы 7 ден 5 шығады екен. Енді екінші жағдай азайту болса, тура осы бөлшектерді алайық, мысалы 7 ден 3 және одан азайтамыз 7 ден 2-ні дейік. Бұл артында бөлімі 1 дей. Тора осы бөлшек сияқты болғандан сол бөлімді қалдырамыз 7 және 3-тен 2-ні біз не істейміз? Азайтамыз. Үйткені арасында бізде қандай амал тұр соны жазамыз онда бізде жауап жетіден бір деген жауап шыға деген. тағы да бір мысал мінекей көріп тұрғанымыздай тағы да бұлардың бөлімдері бізде бірде екеуін бір біріне қосуымыз керек ол үшін не істейміз біз бөлімдерін қалдырамыз бөлімі екеуінде де тоғыз болса шығатын жауапта да бөлімі тоғыз болады ал алымдарын бір біріне қоса саламыз беске бірді қосамыз сонда бізде жауабында тоғыздан алты деген жауап шығады енді қараймыз балалар соңындағы жауап қысқартылатын болса оны қысқартып жазамыз жай бөлшектерді қысқартуды білеміз қысқарту деген ол алымын да бөлімін де бірдей санға бөлу деген сөз мына алты да және тоғыз да бірдей екеуі де үшке бөлінеді алтыны үшке бөлсек бізде екі шығады мында жазып қояйын тоғызды да үшке бөлсек үш шығады сонда жауабы бізде үштен екі деген бөлшек екен келесі тағы да бөлшек бірақ бұларды бір бірінен біз не істеуіміз керекпіз азайтуымыз керек бірінші бөліміне қараймыз бөлімдері бірдей онда біздің ережемізге сәйкес келеді қосу азайтуда міндетті түрде бөлімдері бірдей болу керек енді сол бөлім қалады жауабында тоғыз болып алымдарын бір бірінен азайтамыз бестен екіні азайтамын сонда бізде тоғыздан үш деген жауап шығады және шыққан жауабымызды тексереміз егер қысқартылатын болса қысқартамыз қысқармаса қалдырамыз біздің жағдайда мына екеуі де үшке бөлінеді яғни үшке қысқартылады деген сөз үшті үшке қысқартамын бір шығады тоғызды үшке қысқартамын үш шығады сонда жауап бізде үштен бір екен ал енді мына ережеге сәйкес келмесе не істейміз сол жағдайды қарастырамыз мінекей бізде он екіден беске қосамыз он 7 жетіні осы бөлшектерді қосу үшін бірінші бөлшектің бөліміне қараймыз 12 екінші бөлшектің бөліміне қараймыз 15. яғни көріп тұрғанымыздай әртүрлі біз алдыңғы сабақта айтқанымыздай бөлшектерді қосу азайтуда олардың бөлімі бірдей болу керек дедік сол кезде біз оларды ортақ бөлімге келтіруді үйрендік енді біз не істейміз мына екі санның ең кіші ортақ еселігін табамыз ең кіші ортақ еселігі бізде мына тұрған 12 мен 15-тің ең кіші ортақ еселігі қандай сан болады оны табуды білеміз өткен сабақтардан сондықтан бұл жерде мен бірден жазамын алпыс болады ең кіші ортақ еселігі сондықтан мына екеуінің де бөлімін біз алпысқа келтіріп алуымыз керек ол үшін толықтауыш көбейткіштерін тауып шығамыз мына он екіні алпысқа жеткізу үшіне толықтыру үшін қаншаға көбейтеміз әрине беске көбейтеміз ал мына екінші бөлшектің бөлімі 15 15 он бесті алпысқа толықтыру үшін төртке көбейтсем жетеді енді біз осы тоқтауш көбейткіштерді әрқайсысына көбейтіп жазайық бесті беске көбейтемін жиырма бес бесті он екіге көбейтемін алпыс келесі арасында қосу амалы тұрса қосу екінші бөлшектің тоқтауш көбейткішін алымына да бөліміне де көбейтемін төртті жетіге көбейтемін жиырма сегіз төртті он беске көбейтемін алпыс көріп тұрғанымыздай екеуінің де бізде бөлімдері қандай болды бірдей болды иә алпыс та алпыс онда жаңағы алды, алғашқы мысалдағылар сияқты тура ортақ бөлім алпыс болса алпыс болып қала береді екеуінде де бірдей болса және алымдарын бір біріне қосамыз 25-ке қосамыз 28-ді. бұл жерде бізде жауап алпыстан елу үш деген жауап шығады ары қарай мыналарды біз қысқартатын болсақ қысқаратын болса қысқартамыз қысқармаса қалдырамыз біздің жағдайда екеуі де қысқармайды сондықтан осы жауап қалады келесі азайтуды да қарастырып көреміз бұл жерде де көріп тұрғанымыздай екі бөлшектің бөлімдері бізде әртүрлі бірінші бөлшектің бөлімі 12 екі екінші бөлшектің бөлімі тоғыз бұларды бізде міне қосу азайтуда бөлімдері міндетті түрде бірдей болу керек сондықтан біз бұларды ортақ бөлімге келтіреміз ол үшін мына екеуінің бөлімін қандай санға келтіруге болады оны біз ең кіші ортақ еселігін табу арқылы анықтаймыз 12 және 9 дың ең кіші ортақ еселігі ол бізде 36. енді қараймыз бірінші бөлшектің бөлімін 36-ға толықтыру үшін мен нешеге көбейтемін үшке көбейтемін екінші бөлшектің бөлімін 36-ға толықтыру үшін төртке көбейтемін міне екеуінің де толықтауы көбейткішін таптық оларды біз алымына да бөліміне көбейту арқылы жазамыз үшті жетіге көбейтеміз жиырма 3 үшті он екіге көбейтемін отыз алты азайту екінші бөлшектің толықтаушыш көбейткіші төртті алымындағы екіге көбейтемін сегіз төртті бөліміндегі тоғызға көбейтсем отыз алты болады екен енді көріп тұрғанымыздай екеуінің бөлімі бізде 36-да 36 болып 1-дей болып шыға келді. Яғни біз ортақ бөлімге келтірдік. Енді бөлімдері 1-дей болса, онда бізде ереже бойынша азайтуға болады. Сол бөлімнің өзін қалдырамыз, алымдарын бір-бірінен азайтамыз. 21-ден 8-ді азайтамын. Сонда бізде жауабында 36-дан 13 деген жауап шығады. Мұнау бізде қысқармайды, сонтай осы бөлімнің өзі қалады ал енді келесі жағдайымыз мынау бізде ұм, натурал санды жай бөлшекке қосу бұл жерде бізде мына ортасында тұрған қосуда ғана қосуды алып тастаймыз яғни жеті бүтін бестен екі деп жаза салсақ осы аралас санымыз мына натурал сан мен жай бөлшектің қосындысына тең болады екен немесе екінші тәсілі бар осы жерде мына жеті бүтін қосамыз бестен екіні біз мына жетінің бөлімінде бір бар деп екеуінің бөлімдері әртүрлі жағдаймен қарастырсақ та болады екеуінің ортақ бөлімі 5 болады мына бірінші бөлшектің бөлімін ке толықтыру үшін 5-ке көбейтемін екінші бөлшектің бөлімі 5 болғандықтан оның толықтауыш көбейткіші 1 болады деп жаза салсам жеткілікті біріншісін көбейтемін 7-ге көбейтемін 35 35 ті 5-ті 1 бірге көбейтсем бес қосу екінші бөлшекті бірге көбейтсең ол бестен екі болып қала береді міне көріп тұрғанымыздай екеуінің бөлімі бірдей болды бесте бес енді осы екі бөлшекті мен қоса аламын сол бөлімді қалдырамын алымында отыз беске қоса саламын екіні сонда бізде жауап бестен отыз жеті деген бұрыс бөлшек шығады біз бұны аралас санға айналдыратын болсақ отыз жетінің ішінде бес бізде жеті рет бар сондықтан бүтін бөлігіне жетіні жазамын бөлімі 5 болып қалады ал қалдықты алымына жазуым керек 37-ні 5-ке бөлгенде бізде 2 қалдық қалады көріп тұрғанымыздай мына жауап пен мына жауап 1 бірдей 2 тәсілмен де шығаруға болады бірақ тиімдісі бізге бірінші тәсіл яғни натурал санды бүтін бөлігіне қоса саламыз мынаның бүтін бөлігі жоқ яғни нөлге тең нөлге жетіні қоса саласың жеті бүтін бестен деген жауап шығады ал енді тура осы ә, натурал санмен жай бөлшектің айырмасы болған кезде иә арасында азайту болған кезде біз оларды қалай жасаймыз оның да бізде жаңағыдай екі тәсілі бар бұл жерде бізде мынаны бүтін бөлігіне жазы салуға болмайды азайтуда жаңағы қосудағы сияқты бүтін бөлігіне тіркей салуға болмайды сондықтан біз не істейміз мына жетіні жай бөлшек түрінде жазуымызға болады немесе аралас сан түрінде жазуымызға болады бірінші тиімдісін көрсетейін аралас сан түрінде жаза саламыз ол үшін мына жетіні бір санды азайтып тастаймын алты бүтін болып қалады ғой жаңа шегеріп тастаған бірімізді біз алым бөлімі бірдей бөлшек түрінде жазамыз бірақ маған бөлімі мына бестен екінің бөлімімен бірдей болған тиімді неге өйткені қосу және азайтуда бөлімдері бірдей болу керек дейді онда бөліміне бесті жазсам алымына да бесті жазуым керек сонда алты бүтін бестен бес дегенді ол мына жетінің орнына жазып аламыз келесі бізде азайту бестен екі бестен екі міне көріп тұрғанымыздай мынау бізде аралас саннан жай бөлшекті азайттық азайту болып табылады бірақ олардың бөлімдері қандай болды бірдей болды енді бұларды біз азайтуымызға болады сондықтан мынаны бүтін бөлігі жоқ нөл ал мына бүтін бөлігі алты алтыдан нөлді азайтсақ алты болып қала береді бөлімі бес мында бестен екіні азайтамыз бестен екіні азайтамыз сонда алты бүтін бестен үш деген жауап шығады екен немесе екінші тәсілімізді қарастырамыз екінші тәсіліміз тура осы жетіден азайтамыз бестен екіні деп алатын болсақ мына жетінің бөлімінде бір бар жаңа қосудың екінші тәсілі сияқты шығаратын болсақ бұлардың екеуінің де ортақ бөлімі бес болады мынаны беске толықтыру үшін беске көбейтемін толықтаушы көбейткіш ал мынауымыз бес болғандықтан оған толықтаушы көбейткіш бірден болады сонда бестен отыз бес ден, 35 деген сан шығады және азайту бестен екі екен енді осыларды біз бір бірінен азайтатын болсақ сол бөлім қалады 35-тен бестен екіні азайтсақ отыз үш отыз үш бестен деген жауап ол бұрыс бөлшек түрінде тұрғандықтан біз оны аралас сан түрінде жазайық 33-ті үшті беске бөлеміз отыз үштің ішінде бес бізде алты рет бар бүтін сонда алты бүтін болады бөлімі өзгермейді бес болып қалады отыз үшті беске бөлгенде үш қалдық қалады сол қалдықты алымына жазамыз көріп тұрғанымыздай екі тәсілде де жауаптары бірдей болады келесі енді кішкене жеңілдеу бөлшектерге амалдар қолдануды қарастырып көрейік мына көріп тұрғанымыздай үш бөлшектің бір біріне қосындысы және айырмасы берілген осы жерде біз әрқайсысын жеке жеке амалға бөліп қарастыратын болсақ иә мысалы біріншісінде бізде бірінші амал мына азайтуды орындаймыз екінші амал мына қосуды орындаймыз амалға бөліп орындайтын болсақ бірінші амалды бөлек қарастырамыз 15 бестен жетіге жетіден азайтамыз нені алтыдан бірді енді бізде бөлімдерін көріп тұрғанымыздай 15 және алты болып әртүрлі болып жазылып тұр оларды біз азайта алмаймыз сондықтан бірінші кезекте оларды ортақ бөлімге келтіруіміз керек 15 бес пен алтының ортақ бөлімі отыз болады бірінші бөлшекті ға толықтыру үшін екіге көбейтемін екінші бөлшекті отызға толықтыру үшін беске көбейтемін анықтай алмасақ онда ортақ бөлім отыз болатынын анықтай алмасақ онда ең кіші ортақ еселігін табу арқылы анықтауға болады ол ережені өткен сабақтардан білеміз екіні жетіге көбейтемін енді он төрт екіні беске көбейтемін отыз азайту арасында азайту болғандықтан келесі бесті бірге көбейтемін бес бесті алтыға көбейтемін отыз көріп 2 екеуінің бөлімі дей болды 30-да 30. енді осы екі бөлшекті мен азайта аламын бөлімі қала береді 30 болып ал алымдарын азайта саламын он төрттен азайтамын бесті сонда бізде жауабында 30-дан 9 деген жауап шығады енді бұларды біз не істеуімізге болады әрине қысқартуға болады екеуі де үшке бөлінеді мынаны үшке бөлсем үш шығады отызды үшке бөлсем он шығады сонда жауабы бізде оннан үш екен енді осы оннан үшке қосуым керек екінші амалда бестен екіні екінші амал шыққан жақшаның ішінен шыққан жауап оннан үш болды оған қосамын бестен екіні сонда бізде жауап қандай болады бірінші кезекте бөлімдеріне қараймыз бөлімдерін көріп тұрғанымыздай он және бес яғни әртүрлі оларды ортақ бөлімге келтіреміз онды да бесті де қандай санға келтіруге болады әрине мына үлкені онға келтіруге болады иә біріншісі өз и так он болып тұрғандықтан 10 толықтауш көбейткіші бір болып жазылады өйткені бірді онға көбейтсең он болып қала береді ал екінші бөлшектің бөліміндегі мына бесті онға толықтыру үшін екіге көбейтуім керек енді осы толықтауш көбейткіштеріне көбейту арқылы жазамын бірді үшке көбейтемін үш бірді онға көбейтсем он қосу екінші бөлшекті екіні екіге көбейтемін төрт екіні беске көбейтемін он міне көріп тұрғанымыздай екеуінің бөлімі бірдей болды онда біз Жай бөлшектерді қосу ережесі бойынша орындаймыз. Мына 10 боп бөлімі қала береді. Осы жерде қосып 20 деп жазуға болмайды. Енді 3-ке 7-ні 4-ті қосам. Сонда бізде жауабында 10-нан 7 деген жауап шығады екен. Мінекей, мына жерге біз енді 10-нан 7 деп жауабын жазып қоямыз. 10-нан 7 екен жауабы яғни осындай амалдарға берілген есептер болса әрқайсысын бөлек бөлек амал ретінде қарастырып орындауға болады